Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен Үрбіш Әмірқызы. Бүгін қыстың қамын ойлап, осындай шиеден компот дайындайтын боламыз. Мен өз әдісімен бөлісетін боламын. Мен үшін бұл оңай және тиімді әдіс болып саналады. Ең бірінші банкаларымызды жақсылап жуып, тазалап, кептіріп аламыз. Банкаларды жақсылап кептіріп алу керек. Одан кейін қайнап тұрған суға, жаңа сол судың буына стерилдеп алу керек. Сонда бактериялардың барлығы өлетін болады. Шиелерді жақсылап тазалап, 2-3 қайтара шайып жуып аламыз. Жаңағыдай ақырындап, езіп алмай, сөлін бөліп жібермей жуып алып қажет. Осы кезде алма, өрік қоссаңыздар да болады. Мен тек шие пайдаландым. Одан кейін толтырып қазанға немесе осындай ыдысқа, тереңдеу ыдысқа суды толтырып құямыз. Қайнағанын күтеміз. Қайнап шыққаннан кейін таза шиелерді үстіне салып, қайнап шыққанын күтеміз. Осы сәтте қантты қоссаңыз болады. Мен бірденен қантты қосып жіберемін, жаңағыдай дәмі шыға берсін деп. Міне қайнап шықты. Қайнап шыққаннан кейін де тағы да 5 минуттай қайнатамын. Шиелерді көріп тұрсыздар ма? Жарылып тұр ғой. Осылай жарылып әдемі болып тұр керек. Енді бұларды бөлек ыдысқа жақсылап сүзіп аламын. Шие өзі басқа жемістерге қарағанда кішкене қышқылдау болып келеді. Кейбір жағдайларда банкада атылып кетуі мүмкін, себебінде жаңағыдай газ бөлініп кетуі мүмкін өзінен. Сондықтан да мен шиелерді осылай салып қайнатып аламын, бір қайнатып аламын, газын шығарып. Енді компотыңыздың, шырыныңыздың дәмін көріп, жаңағы шиелерді банкаларға үлестіріп салып алыңыз. Бізде көбінесе осындай шиесін жақсы жемейді қыстың күні, сондықтан да суын көбірек дайындауға тырысамын. Міне байқасаңыздар, менде шиелер аз салынған, кейбір кісілер жарты беліне дейін салады. Енді ол әркімнің өз қалауына байланысты. Енді ыстық шырынымызды толтырып құйып отырамыз және қақпақтарды бір қайнап тұрған суға салып алып, стерилдеп алуды ұмытпаңыз, сақтық үшін. Банка бұрағышпен жақсылап бұрап бекітеміз, және де бұрап болғаннан кейін кішкене айналдырып, аударып көріңіздер, суы ақпауы керек. Барлығы дайын болғаннан кейін осы ыстық банкаларымызды керісінше төңкеріп қоямыз. Үстіне осылай қалың киім немесе көрпемен аударып қойыңыз. Міндетті түрде күннің көзі жақсы түспейтін жерде тұрғаны жақсы. Одан кейін 2-3 күннен кейін ғана қайта қалпына келтіріп осылай аударып қойыңыз. Мынау менде 3 күн тұрды. Одан кейінгі банкалар қараңыздар дайын болды. Алла қаласа қыстың күні ашып, жаңағыдай жаздың дәмін келтіріп ішетін боламыз. Міндетті түрде осылай дайындап көруге кеңес беремін. Сіздермен бірге болған Үрбіш Әмірқызы.